Жыл басынан бері банкоматтардан ақша алу 14%-ға өсті. Бұл көрсеткіш банк карталары арасындағы транзакцияларды басып озды. Мамандар бұған салық органдарының онлайн аударымдарға тексеру жүргіземіз деген мәлімдемесі себеп болып отыр. Бұл үрдіс отандық қаржы нарығына қалай әсер етеді? Көлеңкелі кәсіп белең алмай ма? Әріптесім Серік Селеубайұлы тарқатады. Қаңтарда қазақстандықтардың төлем карталары арқылы есеп айырысу көлемі 12 триллионға жуықтады. Транзакциялар саны 860 миллионнан асқан. Оның ішінде 843 миллионы қолма-қол емес операциялар. Олардың көлемі ақшаға шаққанда 10 триллион теңгеден асты. Өсім 13,6%. Дегенмен биыл банкомат арқылы ақша алатындар саны күрт өскен. Төлем карточкаларын ұстаушылардың қолма-қол ақшаны алу операцияларының саны 19,7 миллион бірлікті. Көлемі 1,8 триллион теңгені құрады. 2023 жылдың осындай уақыт аралығымен салыстырғанда ақша шешу операцияларының саны 14%-ға артып, көлемі 22,2%-ке артты. Бұл жағдайға мемлекеттік кірістер комитетінің биылдан бастап онлайн аударымдар тексеріледі деген мәлімдемесі себеп. Мамандар пікір осындай. Нарықта қолма-қол есеп айырысу да жиіледі. Тағы бірі көп кәсіпкерлер жеке шоттарын бизнесте пайдаланады. Салық органдарының өкілдері бұл заңға қайшы дейді. Отдельные предприниматели, скажем так, начинают. Кей кәсіпкерлер жеке шоттарын табысын жасыру үшін қолданады. Сондықтан аударымдардан кәсіпкерліктің белгілерін анықтау тетіктері енгізілді. Бұл міндет екінші деңгейлі банктерге жүктелді. Егер олар кәсіпкерлік қызмет белгісін анықтаса, деректерін бізге жібереді. Біз кәсіпкерден ол ақшаның қандай мақсатта аударылғанын сұраймыз. Егер ол жеке мақсаттағы ақша болса, салық салынбайды. Ал кәсіпкерлік бағытта болса, сәйкесінше шаралар қабылданады. Яғни аударымның бизнеске қатысы болмаса айыппұл салынбайды, ал табысын жасырмақ болғандар жауапкершілікке тартылады. Экономистердің айтуынша, бизнес өкілін тек салық мазаламайды. Оған кәсіпкерлік шот ашу тиімсіз. Банк алымдарының пайызы жоғары. Бұл қосымша шығын. Екінші деңгейлі коммерциялық банк болғандықтан әрине ол өз пайдасын көздейді, бірақ ол қойылып отырған комиссиялар қаншалықты өз ретінде шын мәнінде орынды ма салықтың деңгейінде комиссиялар қоюы? Мысалы сондықтан осындай мәселелер келгенде меніңше ол да қоғам талқылауда болу керек. Оған үкімет те мән беріп, осы мәселелер күн тәртібінде талқылану керек деп есептеймін. Экономистер кей кәсіпкердің қаржылық сауаты төмен дейді. Салдарынан кірісті жасыру секілді келеңсіз жағдайлар орын алып жатады. Сондықтан кәсіпкерді жазаламас бұрын түсіндіру жұмыстарын ширата түсу қажет. Серік Селеубайұлы, Махамбет Ислам, 24 KZ.